Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы класс үлгілері. Мақсаты класс үлгілерін қарастыру, яғни класстың шаблондарын қарастыру. Жалпыланған функциялардан басқа, немесе жалпыланған бұл үлгі деп айтамыз, шаблон деп айтамыз. Жалпыланған классты да анықтауға болады. Ол үшін қолданылатын барлық алгоритмдер анықталатын класс құрылады. Онда өңделетін мәліметтердің нақты типі осы кластың объектілерін құру кезінде параметр ретінде орнатылады. Функциялардың шаблондары көмегімен типті параметр ретінде беру арқылы алгоритмді ол жұмыс істейтін нақты мәлімет типтерінен бөліп алуға деп болады деп айтылған болатын бұған дейін. Кластардың шаблондары осыған ұқсас мүмкіндіктерді қамтамасыз ете отырып, параметрленген кластарды құруға мүмкіндік береді. Үлгі кластар әсіресе жалпылауға болатын логиканы қолданған кезде пайдалы. Мысалы, бүтін сандар кезегінің жұмысын қолдайтын алгоритмдер символдардың кезегіне де сәйкес келеді. Почта адрестерінің байланыстырылған тізімін қолдауды қамтамасыз ететін механизм, автомобильдің қосалқы бөлшектері туралы мәліметтерді сақтауға арналған байланыстырылған тізімді қолдауға жарамды. Құрылғаннан кейін үлгі класс кез келген деректер тип үшін программист анықтаған операцияларды жасай алады. Компилятор объектіні құру кезінде берілген типке негізделген дұрыс объект типін автоматты түрде жасайды. Параметрленген класс туыстас класстар жиынын құрады. Оларды параметр ретінде берілетін кез келген мәліметтер типіне қолдануға болады. Шаблондар контейнерлік кластарды құруда кеңінен қолданылады. Контейнерлік деп қандай да бір жолмен ұйымдастырылған мәліметтерді сақтауға және солармен жұмыс жасауға арналған класс аталады. C++ тілінің стандартты кітапханасында әртүрлі мәліметтер құрылымдарын ұйымдастыруға арналған контейнерлік кластар жиыны бар. Шаблондарды қолданудың артықшылығы мәліметтермен жұмыс істеу алгоритмі анықталғаннан және жөндеп түзетілгеннен кейін оны кез келген мәліметтер типтер үшін кодты қайта жазбай қолдануға болады. Жалпыланған класты жариялаудың жалпы форматы келесі түрде болады, яғни мұнда да template қызметші сөзі қолданылады. Класстың типі анықталады және класстың атауы анықталады. Мұнда ttype элементі класты іске асыру кезінде көрсетілетін тип атау үшін толтырғыш болып табылады. Қажет болса, үтірмен бөлінген элементтер тізімін қолдана отырып, бірнеше жалпыланған деректер типтерін анықтауға болады. Жалпыланған класты құру арқылы, келесі жалпы форматты қолдана отырып, оның нақты экземплярын жасауға болады. Класс атауы, типі, объект атауы. Мұнда тип элементі жалпыланған класс экземплярымен өңделетін деректер типінің атауын білдіреді. Жалпыланған кластың функциялар мүшелері автоматты түрде жалпыланады. Сондықтан оларды айқын анықтау үшін template кілт сөзін қолданудың қажеті жоқ. Келесі программада QA класы жалпыланған болып табылады. Бұл оны кез келген типтегі объектілердің кезегін ұйымдастыру үшін пайдалануға болатындығын білдіреді. Бұл мысалда екі кезек жасалады. Бүтін сандар мен жылжымалы нүктелі мәндер үшін. Бірақ кез келген басқа типтегі деректерді де пайдалануға болады. Кезектің жалпыланған классын қолданудың демонстрациясы мына жерде программада. Бұл жерде QA жалпыланған классын құру, template қызметші сөзі қолданылады, яғни бұл шаблон дегенді білдіреді. Және кластың өрістері анықталып тұр. Объектіні кезекке енгізу, мына жерде
анықталатыны. Объектіні кезектен алу анықталады. Яғни барлық объектілер шығып болғаннан кейін кезек бос деген хабарлама шығады. Бұл жерде бүтін сандар үшін екі кезек құрылады. Яғни жаңағы анықталған функцияларды қолдана отырып. Пуджет, яғни купут, куджет функцияларын қолдана отырып. Жаңағы бүтін сандар үшін екі кезек құрамыз. Және дубль мәндер үшін екі кезек құрамыз. Яғни нақты сандар үшін деген сөз дубль мәндер. Программаның нәтижесі мынадай болады. Бұл программада жалпыланған класты жариялау, жалпыланған функцияны жариялауға ұқсас. Кезекте сақталатын мәліметтер типі класс хабарландыруында жинақталған, нақты деректер типін анықтайтын, QA классының объектісі жарияланғанға дейін ол белгісіз. QA классының нақты экземплярын жариялағаннан кейін компилятор нақты деректерді өңдеуге қажетті барлық функциялар мен айнымалыларды автоматты түрде генерациялайды. Бұл мысалда екі түрлі кезек жарияланады. Бүтін сандарды сақтауға арналған екі кезек және нақты сандарды дублі типтегі мәндерге арналған екі кезек. Бұл жерде мына екі сипаттамаға назар аудару керек. Яғни AV мен SD-ға қатысты олардың типтері. Қажетті деректер типі қалай көрсетілетін ескерген дұрыс. Ол бұрыштық жақшаларға алынған. Int пен double бұрыштық жақшаларға алынып тұр. QA классының объектілерін құру кезінде деректер типін өзгерту арқылы кезекте сақталатын деректер типін өзгертуге болады. Мысалы, келесі хабарлауды қолдана отырып, таңбаларға сілтемелерді қамтитын тағы бір кезек жасауға болады. Сондай-ақ, программист құрған типтегі деректерді сақтау кезектерін жасауға болады. Мысалы, мекен-жай туралы ақпарат сақтау үшін келесі құрылымды қолданамыз делік. Бұл жерде атауы, көшесі, қаласы, адресі анықталады. Онда QA классының көмегімен адрес типті объектілерді сақтайтын кезек құру үшін келесідей хабарламаны пайдалану жеткілікті. Яғни QA типке адрес және объектіміз object. QA классының мысалында жалпыланған функциялар мен класстар программист жұмысының тиімділігін арттыруға көмектесетін қуатты құрал екендігіне көз жеткізу қиын емес. Өйткені олар кез келген деректер типімен қолдануға болатын объектінің жалпы форматын анықтауға мүмкіндік береді. Жалпыланған функциялар мен кластар бірегей алгоритммен өңделетін мәліметтердің әр типі үшін жеке жүзеге асыру жұмыстарын жасаудың қажырлы еңбегінен құтқарады. Сіз үшін бұл жұмысты компилятор жасайды. Ол автоматты түрде кластың сіз анықтаған нақты нұсқаларын жасайды. Үлгі класында бірнеше жалпыланған деректер типтері болуы мүмкін. Ол үшін барлық қажетті деректер типтерін template спецификациясында үтірмен бөлінген дізім элементтері түрінде жариялау жеткілікті. Мысалы, келесі бағдарламада екі жалпыланған деректер типін қолданатын класс құрылады. Деректердің екі жалпыланған типі қолданылып тұр. Мына жерде тип 1, тип 2 деп анықтап тұрмыз. Шаблонда қарасаңыздар, template класс тип 1, класс тип 2. Int және double мәндерін шығару, бұл шығу арқылы жүреді.
яғни объект бір шоу, объект екі шоу. Чар және чар типті әндерді анықтауға арналған объект екі деп отырғанымыз. Сонымен біздің жерде 10.023 шығарамыз. Сосын жаңа символдық. Біздер X еті тест деген хабарламан шығарамыз. Яғни міне 10.023 X еті тест деген нәтижесінде шығып тұр. Бұл программада объектілерін екі түрі жарияланады. Объект 1 объектісі int және double типті деректерді пайдаланады, ал объект 2 объектісі символ және символға көрсеткішті пайдаланады. Мұндай жағдайлар үшін компилятор объектілерді құру әдісіне сәйкес келетін деректер мен функцияларды автоматты түрде генерациялайды. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.